Assalamu alaikum, kurmetli cemaat. Allah subhanehu ve teala barşalarınızdan ömürlerinizde uzak, dinlerinizde sağ olsun. Allah subhanehu ve teala özünün bergen nıgmetine kaderleyten, özünün bergen nıgmetine şükürlük kılatın pendelerden bulumuzda Allah nasip etsin. Buna keşege cumada çıkan müftiyat aşağından aytılıngan şugul haberler geldi. Osu jayında biz öz fikirlerimizde aytıp ötmek şeydik. Onda aytılıngan birinci mesele cuma namazda deyengi 30 minutluk cuma vağızının aytılmağı. Екенсі, жұма құтпасы қысқартылып оқылады. Намазда кемі үш аяттан тұратын қысқа аяттар оқылады. Парыз намазы біткеннен кейін жамағат сүннетін намазын мүмкіншілігінше үйлерінде оқуға кеңес беру. Жамағат болып тәспі тартылмайды. Жұма намаздан кейін жамағат қол беріп, жұма қабыл болсын деп амандаспайды деген бұйрықтар келген еді. Осыған орай біз момын мұсылман халқы болғанымыздан кейін бұл нәрсенің барлығын біз дұрыс түсінуге әрекет қылуымыз керек. Қазір сыртта отырып алып, неше-неше түрлі әңгімелерді айтып атқан адамдарды да естіп атырмыз. Бірақ түсіну керек, бұл бір мешітті жабу, немесе бір исламға бір қарсы шығылып атқан үгіт насихат емес. Баршамыз білеміз, қазіргі коронавирус деген оба сондай бір жан-жақтан таралып атқан уақытта бұған сақтық шарасы көрініп отқандығы. Мама мұсылман адам пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның хадистеріне өте қатты сүйенуіміз керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям мұбарак хадис шәріптерінде бес нәрсе келуден алдын, бес нәрсенің қадірін біліңіз дегенде, ауру келуден алдын, денсаулықтың қадірін біліңіз деп насихат айтқан. Осы қазіргі біздің мүфтият жағынан ұйымдастырылып атқан бүтін шараның барлығы тура осы хадиске негізделген. Ауру келуден алдын денсаулықтың қадірін білу. Енді мысалы осы қазіргі уақыттарда үлкен-үлкен мешіттердегі жиналып атқан адамдарды білеміз, сол дәрежеде қатты терлеу деген нәрсе болады, сығылу деген нәрсе болады. Енді бұл біздің оңтүстікте ғой, жылы көп жер мешіттерді мысалы терезелерін ашық қойып, немесе далада оқыса бола беретін жағдайлар. Ал кейбір қыс әлі тарамаған күн суық жерлерде бұл нәрсенің ләжі жоқ. Сол себебінен мешітке келген уақытта ләжінің барынша сақтандыру жолын қарастыру керек. Ләжінің барынша үйден дәрет алып, жақсылап тазаланып барсақ өте жақсы болады. Мешітте отырған уақытта сол мешітте көп отырмастан, ол жерде бір жатып алмастан, бәлкім сол айтылғандай шарттарға көніп, мешіттерде оқылған намаздарды оқып алып, кейін үйге қайтып, үйде сүннет намаздарын оқып алса да, бұл да ешкімге ауырлық келмейді. Бірақ өкінішке орай болсын, бұл кейбір адамдардың айтуы бойынша бұл сәләфтердікі дұрыс екен де, олар үйінде сүннет оқиды деген неше-неше түрлі сөздерге бармау керек. Бұл сақтық шарасы. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям сақтық үшін айтып атыр. Ауру келуден алдын денсаулықтың қадірін біліңіз. Бүтін барлығы бітіп болғаннан кейін, бүтін адамдар ауырып болғаннан кейін жағдай қандай болады? Тіптен бұл жағынан біз кешегі жұмада да өте жақсы айтып өтіп кеттік. Бұл кешегі екінші халиф Омар ибн ал-Хаттаб разияллаху анхудың дәуіріндегі оба ауруы Шам қаласында тарайды. Шам қаласына тараған уақытта Омар ибн ал-Хаттаб Шамға барады, бірақ Шам өлкесіне кірмейді. Шам өлкесіне кірмейді. Сонда Убайдат ибн Жаррах, яғни бұл Шам өлкесінің әмірі, әкімі болған Убайдат ибн Жаррах, кірмейсіз бе, әмір әл-мүминин, момындардың әмірі деген уақытында жоқ, мен қайтып кетемін дегенде, сіз сонда Алланың тағдырынан қашасыз ба? Яғни
Ölümden korkup atıp degen de әңгіме болған бұл жерде. Сонда Омар ибн аль-Хаттаб жоқ мен Алланың тағдырынан Алланың тағдырына қашып атырмын деп жауап берген. Қараңыз. Бұл дегені мұсылман өлім кесе өлімге басын тігіп кете береді деген сөз емес бұл. Адам сақтық қылуы әрбір адамның ақыл есі дұрыс болған адамның міндеті бұл. Демек мысалы қазіргі уақытта бетперде тағу керек деді ме? Демек бетперде тағу керек. Осында үлкен бір жиындарда жиналмау керек деді ме? Жиналмау бұл сақтық. Сіз бен бізді ешкім мәжбүрлеп атқан жоқ бұл жерде. Сақтықта өте қорлық жоқ. Сақтықта қорлық жоқ. Омар ибн аль-Хаттабтың сөзін қараңыз. Мен Алланың тағдырынан Алланың тағдырына қашып атырмын деген сөзі бұл өте маңызды. Себебі момын мұсылман адам келешекті ойлауы керек. Иншаллах бұл аурулар ертең басылады. Ертең басылғаннан кейін кешегідей біздің баршамыз жұмаларда жабылып, жамағат болып, отырып, бүтін намаздарымыздың барлығын уағыздармен өткізіп, және де жамағаттарменен бір-бірімізбенен төс ұрыстырып келетін уақытымызда жақын. Бірақ оған шейін әр қайсымыз үйімізде болсын, мешітте болсын, барлық жерде Алладан қорған тілеуіміз керек. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям ең бірінші осы бес нәрсе келуден алдын, бес нәрсені ғанимет біліңіз дегенде бірінші өлімді айтқан. Өлім келуден алдын өмірдің қадірін біліңіз. Өзіңізге қандай өмірдің салтын, дәстүрін сақтауы керек болатын болса, сақтауға бұйырып жатыр. Денсаулықты сақтау керек па? Сақтауға бұйырып жатыр бұл жерде. Ауру келуден алдын денсаулықтың қадірін біліңіз дейді. Бізде кейбіреулер айтады, мына неміс деген ауырмай жатып барады. Орыс деген ауырғаннан кейін барады. Біздің қазақ өлгеннен кейін барады деген сөздерді айтады. Негізінде бұл дұрыс сөз емес. Біз момын мұсылман болғанымыздан кейін пайғамбарымыздың хадисіне ең бірінші біз амал қылуымыз керек. Ауру келуден алдан денсаулықтың қадірін білуіміз керек. Сол себептен ағайындар осы айтылған сол муфтияттан шығарылған үкімдерді дұрысырақ түсінуге әрекет қылайық. Әр бір нәрсенің жақсы жағы бар, жаман жағы бар ағайындар. Сол әсіресе бұл нәрсе осы мешіттерден тарап кетпеу керек. Әсіресе осы біздің осы құдайы тамақтарымыздан тарап кетпеу керек. Әсіресе мұсылмандар жиналып отырған жерден осы нәрсе тарап осыған бір себеп болып қалмауымыз керек. Білесіздер қазіргі уақытта бұл нәрседен бүтін дүние сақтығыны істеп атыр. Бірақ қазақта бір мақал бар, 40 жыл қырғын келсе де ажал жеткен өлет дейді. Сол үшін бұл нәрсеге жақсы мән беруіңізге өтініп сұраймыз ағайындар. Аллах субхана тағала баршамыздың ақырымызды қайырлы, денімізді сау болсын. Ләждің барынша осындай мынау құдай тамақтар болады. Бізде құдай тамақ дейді, бір жерлерде ас дейді, бір жерлерде садақа дейді. Осындай жерлерде де ләждің барынша көңіл айтып шығып кете берген дұрысырақ. Жиналып алып неше-неше түрлі тамақтарды беріп, тамақтан шығып қалса қандай? Пәленшенің астына барған едім, осындай астан атырабілене болдым, осындай неден осында вирусты жұқтырдым деген сөз ешқайсымызға да жақсы емес. Бәлкім осы бір екі айдың ішінде өзіміз сақтанайық, сақтануға бауырларымызды шақырайық, Алладан қорған тілейік. Баршаңызға ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Әл-Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.